Сәлем достар, армысыз ағайын, есім Майда Қыдырбай, арнама қош келдіңіздер. Мен әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. 28 ақпаннан бері әлемнің назары Иранға ауғаны мәлім. Иранға ақш пен Израиль бірігіп әскери арнайы операциясын бастады. Бұл Трамптың мәліметі бойынша бұл операция 5 айға дейін, 3-тен 6 айға дейін, яғни созылуы мүмкін. Қазір күннің өзінде Иранда қарап отырған жоқ. 15 елдің, оның ішінде араб елдеріне және көршілеріне зымыран дрондарын жіберуде және мұнай танкерлерін атқылауға да Иранның дрондары жетіп жатыр. Және бүгінгі күнде соғыстың аймағы ұлғайды. Қазір Израиль мен Ливандағы Хизбалла өзара қырқысып жатыр. Хизбаллаға негізі Ливанның билігі Хизбалланы тоқтатуға күш тырысып жатқанымен, енді соғыстың аймағы ұзарғаннан кейін Хамас, Хизбалла дегенде бұрын Иран қаржыландырып отырған көптеген елдерде бұл екі ұйымды террористік деп есептейді. Дей тұрғанмен де енді қазір соғыстың аумағы нақты ұзарды деп айтуға болады. Бүгінгі күнге дейін Иран жерінде 2000-ға жуық жаңағы нысан болған. Сол нысандарды атқылау үшін әрине ақш болсын, Израиль болсын, бомбасында, ракетасында аяп жатқан жоқ. Және Иранның мәліметі бойынша ақштың бомбасы алғашқы күні 170 қыздар мектебіне келіп тиген, 170 оқушы қайтыс болды деп мәлімдеді осы оқтың салдарынан. Бірақ халықаралық ірі агенттіктер бұл ақпаратты растаған жоқ. Қазір күннің өзінде ақштың осы Иранға қарсы ашқан соғысын, жалпы бұл ақшты көбінесе сарапшылардың айтуы бойынша Израиль ақшты Иранды атқылауға көндірген. Дей тұрғанмен де ақштың осы Иранға қарсы соққаны ашқаны енді тарихта мәңгі қалатын болады, өйткені агрессор ретінде. Дей тұрғанмен де ақштың да Израильдің да айтып отырған талабы әрине ол Иран ядролық қаруды өндіруді тоқтатқан жоқ. Қару болғанда енді бағдарламаның ішінде әрине байытылған уран қоры, сол байытылған уран қоры арқылы әрине осы ядролық қаруды жасауға тікелей жол. Осы бағдарламаны ақш тарапы тоқтат деп айтқан, Иран тоқтатпаған. Иран мен Израиль арасында 12 күндік соғыстың болғанын білесіздер. Сол кезде де әрине Иранға үлкен әуеден соққылар жасалды. Қазір күннің өзінде Иранның аспанын толығымен Израиль мен ақш бақылап отыр. Дей тұрғанмен де түрлі енді 2000-ға жуық нысанды ақш осы қауіпті деп тапқан. Енді осы 2000-ға жуық нысанды мыңдаған жаңағы зымыран бомбалармен атқылау әлі де жалғасып жатыр. Оның ішінде жаңағы 88-90-ға жуық молдалар кеңесі өткен, аятоллашылар деп айтуға болады, соңында жарып жіберген. Енді шынымен де қазір Иранда өте үлкен қатты соққының астында, әлі де соққылар тыйылған емес. Көптеген халықаралық ұйымдар, Біріккен ұлттар ұйымы бұл соғысты әрине ақштың тарапынан жасалып отырған барлық әлемдік құқықты және моральдық, адамгершілік құқықты толығымен таптап отыр деп айтады. Енді әсіресе мен енді өзім Испанияда отырғандықтан Испаниядағы жағдайды сіздерге мәлімдеп берейін. Испания Трамптың саясатына қарсы және екі ел арасында осы соғысқа қатысты қазір біршама қарама-қайшы көзқарас қалыптасты. Оның алдында жалпы Испания Палестинаны егемен ел ретінде мойындаған Европадағы алғашқы елдердің бірі және осы Газадағы геноцид деп мойындайды Испания, және Испанияның билігі 12.000 тонна осы Газаға гуманитарлық көмек жіберді. Және осы Газадағы қақтығыстан кейін Испания елі Израиль мен қару бойынша сауда-саттықты толығымен тоқтатқан ел 2 жыл бойы. Енді қазіргі күні осы Иранға қарсы ақштың соғысы басталғаннан кейін Испания билігі қатты жаңағы ақшты сөкті. Енді Испания НАТОның ішіне кіретін ірі мемлекет болғаннан кейін үнемі ақш пен
байланысты әскери саласы болсын, Парсы шығанағындағы алып ел әрине НАТОның ең бір ықпалды мемлекеті болып табылады. Сондықтан ақш пен жақсы қарым-қатынаста болуы тиіс сияқты көрінгенмен, әрине қазір Педро Санчес бастаған Испанияның билігі ақшқа осы Ирандағы соғысты сөкті және Трамптың қаһарына деп айтуға болады, енді ұшыраған ел. Және Трамп Испанияның халқы өте жақсы, бірақ билігі жаман деп мәлімдеді осы жақын уақытта. Енді бұл жөнінде айта кететіні, Испанияның күні жылы, ауа райы жылы болғандықтан, әрине бұл елдің халқы өте тамаша. Мен оған өзім куәмін. Үнемі күлімдеп тұрады, сондай мейірімді. Егер де барлық Европаның ішінде алатын болсақ, әрине Испанияның халқы шынымен де өте өздерінің ауа райы сияқты мамыражай халықтың бірі. Момын және күлімдеп тұратын және әрқашан мейірімді деп айтсақ болады. Енді Трамп соны білсе керек, сондықтан да халықаралық журналистерге жауап берген кезде әрине халқына сөзім жоқ, бірақ билігіне қарсымын деп айтты және коммерциялық мақсаттағы сауда-саттық тоқтауы мүмкін деп мәлімдеді Трамптың айтуы бойынша. Ал Педро Санчес ресми мәлімдеме жасап, біз Ирандағы халықты біздің кемелер мен жалпы осы қақтығыс деп айтуға болмайды, келіспеушілік Иран мен ақш пен Испания арасындағы келіспеушілік қалай басталды десек, ол Испания ресми заңды түрде өзінің кемелерін Иранға қарсы, өзінің қаруын, НАТОның ішіндегі қаруын Иранға қарсы қолдануға толық тыйым салды. Бірақ енді бұл жағынан қарап отырсаң, Испания деген алып ел, Марокко мұсылмандары бар үлкен ел, Мароккомен шекаралас, яғни Испанияның көршісі мұсылмандар, араб елдер деп айтсақ болады. Сондықтан бұл және Испанияның өз ішінде де мұсылман халық көп. Bir жағынан ол халықтық ашуға, қоғамдық ашуға тиісіп алмайық деп сескенуі мүмкін. Екінші жағынан Испанияның өз халқы жалпы қару өндіруге, қару қолдануға іштей қарсы және Испаниядағы бюджеттің 5%-ын мысалы қорғанысқа бөлеміз деп халықтық сұраулар жүргізген кезде әлеуметтік зерттеулер 90% халқы қаруды және қаржымызды қаруға қолданбасын, одан да білімге, технологияларға қолдансын деген сияқты жауап берді. Дей тұрғанмен де әрине Испанияның қаруы өте мықты, өйткені НАТОның елі деп айттым. Бұл жерде жасанды интеллектпен біріккен және теңіздегі кемелері өте мықты. Бірақ сол кемелерді әрине Иранға қарсы қолдануға Испания билігі толығымен тыйым салып отыр. Енді әрине Ресей мен Украина арасындағы соғысқа қатысты мәліметтермен бөлісіп отырғандықтан, бұл Иран-Израиль ақш арасындағы соғыс Ресей Украинаны да алаңдатып отыр. Бізге берілген қару, мысалы Патриот сияқты ПВО деп айтамыз, яғни әуе кеңістігін қорғайтын қару көп уақытта ақш әрине Украинаға жеткізіп отырады. Барлау қызметі толығымен Starlink деген бар Илон Масктың, ол Украинаның барлау қызметіне, Украинаның интернет жүйесіне өте қатты көмектеседі. Ресейде Starlink жоқ. Осы Starlink бойынша бір қатар дау шыққаны мәлім, сіздер білесіздер. Starlink әсіресе майдан шебінде көп қолданылғандықтан, оны орыс тарапы да қолданып келген. Қазір енді Starlinkке қосылып отырған Украинаның қаруы түгелімен нөмірленіп, яғни ресмиленеді. Сондықтан орыстардың әскерлері бұдан былай ортақ Starlinkке қосылмайтын болады шекарадағы. Бұл Starlink'тың мықтылығы сол, енді бұл интернет деген сөз, ең алдымен байланыс, яғни барлық дрондар, барлық беспилотник деп айтайық, барлық қару әрине осы интернеттің көмегімен ұшады және нақты геолокациялық радарлармен қамтылған, қай әскер, қай жерде шекараны бұзып кетіп бара жатыр, өтіп бара жатыр, осы бәрі Starlink'тің көмегімен жүзеге асып отыр. Өйткені соғыста ең басты құрал ол әрине мықты қару да емес,
мықты қару ел әрине екінші санатта, бірақ бірінші кезекте ол байланыс болмаса сен көзің соқырдай күн көресің. Енді бұл Украинадағы жағдай, әрине Украинада алаңдаушылық болатыны мәлім, бірақ пропагандалық Ресейдің бақ құралдары қазіргі күнде жаңағы ақш-тың бұл шешімі, ақш пен Израильдің бұл шешімі толығымен халықаралық құқықтарға сай емес, адамдыққа жатпайды, бұл моральдық тұрғыдан өте төмен деген сияқты неше түрлі сөздерді айтып жатыр. Бұл агрессия деп айтып жатыр, бірақ шынымен де Ресей өзінің агрессор екенін кейде ұмытып кетеді, бірақ бақ құралдарының, әсіресе мемлекеттік бақ құралдарының шырылдауы орынды деп ойлаймын, өйткені диктаторға Путин әлемдегі ең ықпалды деп айтуға болмайды. Украиндар ең қорқақ деп айтушы еді, бірақ дей тұрғанмен де диктаторлардың бірі. Сондықтан Ресей тарапы қазіргі күні енді Иранға нақты көмек көрсете алмайды. Лавровтың өзі біз көмекке келуіміз мүмкін деген сияқты сөзбен ғана қолдап отыр, бірақ шын мәнінде әрине Ресейдің Иранға қару беретін мүмкіндігі жоқ. Бірақ жаңағы Қадыров шешендер күш алып, әрине сөзбен біз Иранға, бауырымызға көмектесуіміз керек деген сияқты бажылдап жатыр, бірақ нақты іс жүзінде әрине олардың қолында түк жоқ. Қару да жоқ, қаржы да жоқ, олар Иранға көмектесе алмайды. Бірақ бір жаңалық, тағы бір жаңалық, ол қазіргі күні Ирандағы соққылар азайған, шахеттер аз ұша бастаған. Және атап өту керек, енді дәл қазір Украина бойынша дрондардың азайғанын байқалады. Мысалы, бір күнде 200, тіпті 500-ге дейін дрон ұшып келетін, қазір ондай жоқ. Иранға қатысты жаңалықтарды әрине бәрін, әсіресе ресми расталған жаңалықтарды келесі кезекте сіздерге айтып отырамын. Ал сіздер арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бұл қазақ тілді және ана тілді ақпаратты алға жылжуына көп көмегін тигізеді. Олай болса, келесі кездескенше.